Ассаламу алейкум, достар, баршаңызға. Кеш жарық, ойын басталды. Ойын болғанда жай ойын емес, өте қызық, тартысты, маңызды матч. Сайран, Жамбыл командалары арасында ойынды бірге тамашалайық. Матч комментаторы менің есімім Еламан Әмірғазы. Ал енді білесіздер, Сайран командасы әдеттегідей қызыл жедеде, Жамбыл жігіттері ақ жедеде. Және осы командалардың ойыны біраз жалпы қызықты көрермен назарына ұсынбақ. Құрамдарға тоқталайық. Мұстафин, Жасұлан қақпада. Бірақ негізгі құрамында бүгін қақпада Игорь Черных екенін көріп отырмыз 91-ші нөмірде. Бердібек Есенжол 3-ші, Әділев Темірлан 5, Исламбек Күлекенов 10, Данияр Кенжеғұлов 11, Рустам Мақажанов 12, Мақсат Өтегенов 18, Батыр Имашев 22, Олжас Тайбасаров 23, Амдрасилов Нұржан 17-ші нөмірде. Темірлан Әділев. Доп Сапабек Асланға тиіп қайтты. Елдос Шарафинов 15-ші, Нұрдос Абдырахманов 18, Андрей Сигелов 21, Жанар Сұмаев 1-ші нөмірде қақпада. Одан бөлек Бауыржан Сұженов 70, Аслан Сапабек 11, Төлеген Сағынаев 4, Әбілқайыр Исмайлов 14, Асхат Ордашев 5, Бекет Парух 2, Азамат Сейфулин 17. Осындай құрам. Имашев үлгерді бұл допқа. Темірлан Әділев артқа қарай қалдырды. Имашев бергі бетке пас. Тайбасаров Олжас қашып кете алмады. Темірлан Әділев оған қарсы. Сигілов Андрей. Сигілов бірақ сауатты орғанған екен. Пару бекетке ауша ескерту беріп үлгерді. Түріш. Оның орнына мінекен Нұрдос Абдырахманов шықты. Тамаша бәрекелді Нұрдос. Сапабек Аслан өзіне қайтарып берген мүмкіндік. Және гол есеп 1-0. Жамбыл командасы есеп ашты. Сапабек Аслан мен ол жерде Абдырахманов Нұрдос голды жасап шығарды. Нұржан Темірлан Әділевке қалдырды. Ол жастай басар. Игорь Черных. Алға пас. Имашевқа жеткен Сапабек Аслан. Сайран командасындағы ойыншыдан кетті доп. Сигілов Андрей. Сигілов. Темірлан. Темірлан тамаша пас ортаға. Мақсат Өтегенов. Есеп 1-1. Допты қадап тастады торға. 1-1. Мінекей менің сөзіме дәлел. Ойын өте қызықты болмақ. Және алғашқы 3,5 минуттың ішінде есеп теңесті. 1-1. Екі голды көрдік. Екі құрамда да ойыншылар алмасты. Бауыржан Сұлженов алға пас. Әбілқайыр допты қабылдады, бірақ сызықтың сыртынан. Әбілқайыр, Азамат Сейфулин, Сұлженов, Бауыржан және 4-ші нөмірдегі Төлеген Сағынаев. Ал сайрандықтарда Данияр Кенжеғұлов, мінекей Абдырасилов Нұржан бар, Мақсат Өтегенов және Исламбек Күлекенов. Сағынаев ортаға енді. Тамаша Әбілқайыр. Сұлженов қателесті. Азамат Сейфулин ортаға. Фол бар ма? Фол бар дейді. Сықырық шалынды. Азамат Сейфулин. Қазір енді айып соққысыны орындайды. Соққы Игорь Черных қайтарды. Тағы бір соққы.
Ой, жақсы комбинация еді. Әбілқайыр, Бауыржан Суженов. Азамат Сейфулин, пас беру барысына қателесті Данияр Кенжеғұлов. Бергетке пас. Кенжеғұлов соққы жасады, бұрыстама доба. Мақсат Өтегеновтың соққы сойдағыдай шықпады. Игорь Черных. Алға пас. Ох, бұл гол енді. Есепке алынат деген сөз. 2-1 Сайран команда салда. Е, гол таза. Негізі есепке алыну керек. Сонымен 2-1. Төлен Сағынаев топты тартып алған бұл жерде Нұржан Абдрасилов. Бірақ пас дәл бере алмай қалды. Абдрасилов, Нұржан, Азамат Сейфолин. Әбілқайыр қателесті. Оңайға соғып жатқан жоқ Жамбылдың жігіттеріне. Мінекі қазір жалпы еткені қыспақ қалуда қарсылас команда. Тамаша және соққы. Бірақ ойдағыдай болмады. Бұл шабуыл. Игорь Черных. Нұржан. Исламбек Куликенов ортаға. Батыр Имашев. Данияр Кенжеғұловқа берген. Дегенмен болмады. Суженов. Алға кетті Суженов. Артқа қара берге болады. Бауыржан тағда. Бауыржан Суженов. Доп Сайран ойыншыларында. Қателік ал енді мүмкіндік Суженов. Бауыржан Суженовтың соққысы қақпалында қарбалас және сәл болмағанда автогол болуы мүмкін еді. Вар қаралды, бірақ шешім өзгермеді. Ешқандай да қол болған жоқ. Ережеге сай. Ойыншының көкірегіне доп тиген. 2-1 бұрыстама добымен қазір ойынды жалғастырамыз. Фарух Бекет. Олжас Тайбасаров. Тайбасаровтың пасы Мақсат Өтегеновке тым қатты болды. Алға пас. Сапабек Аслан допты қабылдай алмай қалды. Исламбек Куликенов. Темірлан Әділовтан пас алды. Мақсат Өтегенов. Кәр алға қарай. Парух Бекет артқа қайтарып берді. Ортаға. Фол дейді. Исламбек Куликенов. Ереже бұзған екен.
Илос Шарафинов соққы жасайды. Сірі бірден соққы жасайтын сияқты. Сықырық шалында соққы Игорь Черных өте қауіпті. Исламбек Куликенов допты алыс аймаққа шығарып бастады. Бергіветке пас, Парух Бекет. Ой, бәрекелді, тамаша пас, Парух Бекет аяқтың сыртымен. Сәл болмағанда гол болуы әбден мүмкін еді, жақын болды. Өтегенов, Тайбасаров. Сонымен ауыз ашар уақыты ардақтағайын. Су ішіп алайық. Ал, достар, жалғастырамыз ойынды. Сайранның әзірге жеңіске жетіп жатқанын көріп отырмыз. 2-1 прессинг. Бірден мінеке ойландырмастан допты қарсыластың айбалаңын шығармай шабуылды бастап кетуді көздейді. Ортаға пас. Тайбасаров. О-хо-хо. Сәл болмаған алып кетуі мүмкін еді. Парух Бекет пас бере алмай қалды. Имашевтан өтпеді доп. Сиглов Андрей. Топтан айырылды Сиглов. Бірақ Имашевтан топ кетіп қалды. Елдос Сигловқа. Фол, я Сигловқа қарсы. Ереже бұзылды. Үшінші фол. Парух Бекет. Нұрдос. Нұржан Абдрасилов. Ох-ох-ох. Сәл ғана ғесі кетіп қалды. Сәл ғана. Бергіветке пас өтпеді. Темірлан Әділіп. Ол жастай басар. Фартқа қарай шегіндіре ойнады. Батырхан Имашев, Темірлан Әділіп, ортаға пас беру барысына қателесті. Парух Бекет соққы. Қақпашы Игорь Черных қайтарды. Темірлан Әділіп алыс бұрышқа. Андрей Сиглов бұл жерде барлығын дұрыс бақылап тұрған. Жағдайды оқып деп айтайық. Нұрдос ортаға енді қателесті. Нұржанға мүмкіндік бұл, бірақ Нұржан соққы жасаған қақпа маңдайшасына тиді ау деймін доп. Артқа қарай ортаға Бауыржан Суженов төлен Ді Сағынаевқа берген.
Мақсат Өтегенов. Мақсат. Ой-ой. Өте құйтырқы әрекетке барған. Азамат Сейфуллин екі аяғынан допты өткізіп жібермегеді. Енді Сайран қазір лайф кестеде екінші орында тұр. Өйткені одан екі ұпайдай қалып келе жатқан Құлтай Сарбазы бүгін Анеканы жеңді 4-1, соның нәтижесімен 16 ұпай жинап бірінші орында. Бірақ бұл уақытша болуы мүмкін, өйткені Сайран қазір жеңіске жетсе, онда 18 ұпай жинайды, себебі Сайрандықтарды бұған дейін 15 ұпай болған еді. Өтегенов Мақсат. Исламбек Куликенов. Кенжеголов Данияр доптан айрылды. Орта пас тамаша Суженов. Суженов! Кенжеголов. Исламбек Куликенов. Алғары пас беру барысында қателесе жаздыған. Андрасилов, Игорь Черных арқылы. Алғағыра Игорь. Түлен Сағынаев. Доп осы бір ойыншыдан кетті. Соққа бірақ қиыс кетіп қалды. Нұржанның тепкен добы жойқын шыққан. Бауыржан Суженов. Қателесті. Кенжеғолов. Исламбек Куликенов артқа берді. Кенжеғолов бірден жауап пас бере алмай қалды. Сағынаев. Қапталға Әбілқайыр. Әбілқайыр осымен шабуыл аяқталған сияқты. Сайран жігіттері еркіндік беріп жатқан жоқ. Жамбылдықтарға, сондықтан Жамбылдың ойыншыларына да қазір қиын болып тұр өз шабуылын жасау. Батырхан Имашев. Кенжеғолов. Исламбек Куликенов. Ортаға пас жақсы өтіп кетті. Азамат Сейфуллин бәрекелді тамаша орғанды. Тайбасар Фолжас өткізбеді. Азамат Сейфуллин допты. Парух Бекет. Шарафин Вилдосын жігіттер алаңға шықты. Исламбек Куликенов. Парух Бекет, Парух Бекет. Бетпе-бет шыққан еді қақпашымен. Шарафинов. Парух Бекетке. Өтпей қалды бұл соққа. Ортаға әртесі бастыраған, оны түсінбеді, бірақ қақпашы Темірлан Әділіп шықты. Пас беру керек Темірланға. Өтті өз соңына дейін, бірақ ақыры пас бермеді, өтті. Азамат. Ортаға Исламбек тамаша және гол бар ма бұл жерде. Темірлан Әділіп жойқын соққы жасаған. Қақпашы ұмтылған, қиыс кетіп қалыпты бірақ. Фол Батырхан Имашев. Сарыға қаза алатын сияқты ма қалай? Ауызша ескертумен, бірақ төреші шектелді. Сапабек Асланға қарсы ереже бұзған екен. Парух Бекет. Олжас Сайбасар фоған қарсы. Сайбасар фол сықырық шалында. Бұл жамбылдықтардың бірінші мәрте ереже бұзуы. Темірлан Әділіп
соққы жасауы мүмкін өзі, немесе пас береді әдеттегідей. Сайраның өзінің бір комбинациялары болса. Темірлан Әділев пас, Олжастай Басаров соққы қақпашы қайтарды. Тайм-аут. Бұрыстама. Кенжеғұлов. Допты шығарып алды алаң сыртына. Кенжеғұлов мүмкіндік. Соққы және қақпашы қайтарды. Бәрекелді. Тамаша қайтарды. Өте қалыпты. Доп шығып кетті. Шығып кетті. Е, алаң сыртына. Тағы да бұрыстама болады деген сөз бұл. Демек. Қауіп сәт. Алға қарай өтпеді. Кенжеғұлов. Кенжеғұлов. Данияр. Өте алмай қалды Бергбетке. Исламбек. Фарух Бекет. Соңғы 12 секунд және бірінші тайм осылай бітетінде сияқты. 2-1 Сайранның пайдасына бірінші болып. Матч есебін ашқан Жамбыл командасы еді білесіздер. Және одан кейін сайрандықтар есепті теңестірді. Мақсат Дүтегенов гол соқты. Қазір енді соңғы бір шабуыл орын алуы мүмкін. Нұрдос соққы, бірақ қолына тиді ма? Не болды? Нұрлан Абдрасиловтың қолына тиді деп есептейді. Демек айып соққысы және Абдрасиловқа сары қағаз берілді. Тайм-аут алып отыр Жамбыл командасы. Соңғы 3 секунд. 3 секундта есеп өзгеруі мүмкін. Парух Бекет нүктеде. Бекетті. Болмады.
Екінші тайм басталды. Сайрам әзірге 2-1 есебімен жеңіске жетіп жатыр. Жамбыл командасы бірақ айта кету керек, өте бір сауатты жинақ ойын көрсетуде әрине. Соның нәтижесінде бірінші болып гол соқты, одан кейін де бірінші мүмкіндікке ие болды. Доп. Жамбыл ойыншыларында Азамат Сейфуллин. Азамат пас өтпеді. Олжас Тайбасаров. Қақпалдында қарбылас, артқа қарай. Темірдің әділіп, ай-ай, бір-бірін дұрыс түсінбей қалды ойыншылар. Бергбетке. Имашевтан кетті доп. Сағынаев ортаға Сиглов Андрейге жетті, бәрекелді. Әбілқайыр жақсы Сиглов, бірақ Нұржан Абдрасилов тамаша допты тартып алды. Пас Бергбетке. Олжас Тайбасаровқа, Тайбасаров ортаға ойысты, өкшесімен қалдырып кетеме жоқ. Бергбетке қалдырды Темірлан Әділовке, Темірлан Батырхан Имашевке, Имашев артқа қарай. Ой-ой. Темірлан дұрыс бере алмай қалды. Дәлдік жетіспеді. Қырық шалу керек бұл жерден. Тайбасаров ортаға беру керек. Тайбасаров. Ой, қандай керемет пас. Дұрыс берді пасты негізе, бірақ Имашев батыр жетпей қалды. Бару бекет. Азамат Сейфуллин. Доп. Сайрандықтарда ма? Барық бекеттен дейді. Топ ойынға қосылады қазір төреші. Сиглов Андрей. Артқа қарай Азамат Сейфуллин. Сиглов қақпашыға. Жыл жүгіріп бері қарай. Имашев өткізбеді батыр. Азамат Сейфуллин. Темірлан Әділов ереже бұзды ма? Не болды? Қырық шалынды. Сапабек Аслан алаңға шықты. Әбілқайыр. Парух бекет. Нұржан Абдрасиловқа қарсы және Нұржан өткізбеді. Парух бекетті. Алға қарай. Ереже бұзылды. Бұл жерде негізі Өтегеновке қарсы, бірақ сырық шалынбады. Шарафинов. Соққы, бірақ қақпашының қолына тиген сияқты. Сырық жоқ. Соғын қарағанда топ қақпашының қолынан доп қойынға қосылады. Азамат Сейфуллин. Шарафинов елдос бар ортада. Оның қасында. Азамат жақсы өтті. Бәрекелді Сапабек Аслан есебекте екі гол. Бәрекелді тамаша орындалған шабуыл. Бұл жерде Азамат Сейфуллин. Әріптесі Сапабек Асланға берді. Аслан қақпалдында жалғыз қалып қойған. Және голды соқты. Қымсын бастан емін еркін. 2-2. Жамбылықтар мінекі жігер танытуда. Мінез танытуда. Артқа қарай. Сапабек Асланға қарсы ереже бұзылған сияқты. Фейерплей.
Сулжанов, Кенжиғұлов таңдап кетті. Бауыржан Сулжанов. Парғыл бекетке пас, Парғыл бекет. Қақпашы ойын қарыласты, мінекей қазірден шабылға шығып көруге болады, бірақ артқа қарай қайтарды Исламбек Куликенов. Прессинг жасауды қазір Шарафенов алға қарай және Игорь Черных тыңдап қолына жетті. Қателесті Игорь Черных, Бауыржан Сулжанов. Сулжанов пас, ой-ой-ой, қазірден өте қауіпті болған. Тағы да қателік, Сулжанов беру керек, Шарафенов гол! Нұрдос тамаша шабуылды нүктесін қойды. Есеп қазір 2-3 Жамбылдың пайдасына. Нұрдос пен Ердос Елдос гол соқты. Қазір екінші төрттік алаңға шықты. Тайбасаров, Исламбек Куликенов, Темірлан Әділев және Батырхан Имашев. Мінекей жамбылдықтар оңайлықпен бүгінгі матчта жеңісті қолдан беріп қоймайды. Осыны бірден аңғартқандай. Гол да өте әдемі болды. Бұл жерде доп алаң сыртынан шығып кетті. Темірлан тағы да кезекті мәрте бас беру барысында дәлдік таныта алмай отыр. Прессинг өте қауіпті. Қақпашы допты алаң сыртынан шығарып тастады. Имашев соққы. Қақпашы өз орнында. Елдос бере алмай қалды. Тағы бір соққы, гол! Есеп 3-3. Олжас Тайбасаров таразы басын теңестіріп тастады. 3-3. Не үшін сары қағаз? Фол, мінекей. Қазір дүрекі ойнай бастады Сайраның жігіттері. Ойнек мен уақыт. Матч соңына дейін 3-3. Бүгінгі матчта өте бір сондай қызықты ойынды тамашалап отырмыз. Сапабек Аслан, Темірлан Әділев оған қарсы. Темірлан Әділев таңдап кетті ма? Дәл солай. Ақжедедегі жігіттер топтанға қосады. Нұрдос Парғыл бекетке пас. Парғыл бекет өтіп кетті ортаға қарай. Ал егер қазір доп өтсе онда тіпті керемет болар еді. Тағы бір гол көріп қалар ма едік. Исламбек Куликенов. Исламбек артқа қарай қайтаруға мәжбүр. Олжас Тайбасаров пен Сапабек Аслан қақтығысып қалды. Исламбек Куликенов, Темірлан Әділевке пас. Темірлан Олжасқа қайтадан өзіне ортаға. Батыр Имашев артқа қайтарды. Батыр ай-ай, бұл жерде Парух Пекет аяғын қайырып алған сияқты, өзі құлады. Жайсыз жағдай әрине. Парух бекет жарақат алған сияқты, енді біз денсаулық тілейміз, барлығы дұрыс болады деп сенеміз. Ал енді ойынды әрмен қарай тамашалауды жалғастырайық. Имашевтың баспен бағыттаған соққысы қауіпті.
Игорь Черный қалға қарай. Имашев қауіпті. Темірдан Әділев алға қарай. Омтылған. Және қазір жамалдықтар осында бір жылдан пастармен ғана шабылға шығуға мүмкіндік алып отыр. Әйтпесе прессингпен зайрандықтар тыныштық беріп жатқан жоқ. Темірдан Әділев оған қарсы Азамат Сейфуллин ортаға беруге болады. Қайтадан өзіне кері Бауыржан Суженов. Ереже бұзылды ма? Жоқ. Сықырық жоқ. Ұжақстай Басаров ортаға келінді. Қателек. Темірлан. Пас ыңғайсыз болды. Исламбек қабылдай алмай қалды. Әбілқайыр. Азаматқа пас жетпеді. Доп кімнен кетті? Бұрыс заман доп болады деген сөз ба? Дәл солай сияқты. Бұрысты ма? Нұржан Абдрасилов алаңға шықты. Темірлан Әділевтің орнына. Тайбасаров тағы бір соққы жасаған. Қазір енді қарымта шабылда. Сайрандықтар. Топпен. Фол. Ереже бұзылды. Әбілқайыр ереже бұзды. Исламбек Көлікеновке қарсы, бірақ барлығы да дұрыс. Жігіттер қол алысып ойынды жалғастыруға келісті. Тайбасаров. Доп. Сайрандықтарда Суженов те тамаша қорғанды. Кенжегулов алаңға шықты Тайбасаровтың орнына. Бекетті бұл соққы. Суженов тебе салды, бірақ бұл жерде де ешкім жоқ командаластарынан. Парух Бекеттің жоқтығы енді қазір өкінішті, бірақ Парух алаң жегінде ойынды жалғастыруға алатын сияқты. Мінекей шықты, демек барлығы дұрыс деген сөз. Жарақат ауыр болмаған ғой. Біз әрине қуаныштымыз Парух үшін. Жарақат деген әрине өте жайсыз жағдай. Амдрасилов пас бере алмады. Суженов оған қарсы келіп үлгерген. Екі команда сапында да мінекей тың ойыншылар шығып жатыр. Біртіндеп Андрей Сиглов шықты. Нұрдос алаңға шықты. Нұрдос пен Шарыф Инфилдос үшінші голды соққан еді. Екеуі жақсы пас кезінде. Өтпей қалды бұл пас. Шарафинов артқа қарай беру керек. Сиглов алға қарай. Жақсы Парух Бекет. Ох-ох-ох-ох, тамаша мүмкіндік еді қазір. Төртінші гол соғатындай, бірақ сәл қисқетіп қалды. Батырхан Имашев оны жауып үлгермеген. Парух Бекет төртінші гол соқса тіпті ойын қыза түсетін еді. Қалған уақыт аралығында Темірлан Әділев алаңға шықты. Ортаға Сиглов. Қазір енді мінекей ойындағы қызу арта түскендей. Жігіттер эмоцияға еріп беріп ашуланып, ерегесте ақырындап шеті көрініп жатыр. Прессинг. Абдрасилов ортаға. Темірлан Кенжеғұлов. Ай-ай-ай, соққы жасай алмай қалды. Сиглов. Сиглов. Өтпеді оның соққысы. Кенжеғұлов тамаша пас. Темірлан Әділев біреуінен өтті.
Және Парух бекетке қарсы дереже бұзды. Бес минут уақыт қалды табылуда. Парух бекет. Алыстан бағытталған соққы өте қауіпті. Игорь Черных ұмтылды. Қайтарды, бұрыштамаға доп кетті. Тайм-аут. Жамбыл командасында. Сонымен достар, ойынды қайтадан жалғастырамыз. 4 минуттан астам уақыт ойын соңына дейін бар әлі. Есеп 3-3. Жеңіс голын қай команда соғады? Өте қауіпті. Ой-ой, Исламбек Куликенов болмаса алыс бұрышта. Елдос Шарафинов гол соғуға шақ қалған. Парух бекет. Ауыттан доптойынға қосады. Парух Шарафинов. Сегіловқа берген. Андрасилов допты тамаша тартып алды. Тайбасаров қашып кетті. Мінеке Тайбасаров. Ұстатпайтын ойыншы өзі. Темірлан Әділев. Енді Темірлан. Бұл жерді не істеген түсініксіз. Гол соғатын жереді. Тайбасаров. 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 Қақпалында қарбалас. Соққы жасай алмады. Мінеке жығылып қалды соңғы бір сәтте. Арғаға Сапабек Асланға көрсетілді. Төрешіге қарсы артық сөйлеген үшін болса керек. Қақпалында қарбалас. Қарымта шабылда. Тамаша Парух бекет. Ой, соңғы сәтте Исламбек Куликен фаян қойып үлгерді. Темірлан Әділев. Темірлан пас. Олжас Тайбасаров соққы өтпей қалды. Мінеке екі командада мүмкіндік алған гол соғатын. Тайбасаров. Олжас. Амдрасилов. Тамаша. Исламбек Куликенов. Нұржанға бас. Нұржан. Исламбекке. Қақпалына пас еді. Қақпашы болмаса қазір енді Имашев Батыр. Гол соғуға дайындалып тұрған. Соңғы 2 минут. Андрасиловтың пасы. Имашев Батыр соққы бірақ биік кетті қақпадан. Қазір енді екінші құрамдағы жігіттер шықты демалып алып. Пас. Суженовтың пасы да дәл болмай шықты. Исламбек Куликенов Бергібетке ортада. Батыр қайтадан өзіне. Алға қарай. Тамаша пас өтті. Батыр бар. Батыр доптан айырылды. Аут. Және Жамбыл жігіттер допты ойынға қосады. Суженов. Доптан айырылды. Тайбасаров соңына дейін таласты. Суженовті бәрекелді дейміз. Бауыржанға.
Азамат Сейфуллин қателесті, ал енді бұл жерде өрескел қателік. Олжас Тайбасаров, пас Исламбек Күлікенов, гол соға алмады. Қарымташ шабуылда қазір қауіпті болуы мүмкін. Батыр, пас Исламбек ортаға беру керек. Тамаша Тайбасаров қақпа алдына, бірақ бұл жерде де қақпашы қайтарды. Қауіпті болуы мүмкін енді қазір қарымташ шабуылда. Тамаша мүмкіндік, соққы, бірақ қиыс кетіп қалды. Соңғы 1 минут 13 секунд. Пас Исламбек Бергіветке. Темірлан Әділев топты алды. Темірлан топты алаң сыртына шығарып алды. Темірлан өте бір тамаша ойынды көріп отырмыз. Қазір жамбылдықтарды ойыншы алмастырып үлгеріп жатыр. Сапабек Аслан, пас Әбілқайыр, ой, Әбілқайыр жанып кеткен сияқты бұл жерде енді. Фол, сарға қазалу мүмкін. Қазір Сайран тәуекелге барайын деп отыр. Тәуекел түбі жел қайық, өтесің де кетесің деген сияқты. Таяқтың екші бар. Немесе қазір өздері жеңіс голын соғады, немесе өздеріне гол өткізіп алулары мүмкін. Көрейік енді кімнің ойлағаны болады, қай команданың асығалшысынан түседі. Көрейік. Данияр Кенжеғұлов, қазір Батыр Имашев, Тайбасаров осы бұрышқа. Қақпа бос, бірақ Азамат Сейфуллин пас беріп үлгермеді. Соңғы 29 секунд. Игорь Черныев қақпаға қайтып үлгерді. Сапабек Аслан доп сұрауда. Парух Бекет артқа қарай қайтарды. Азамат алға қарай. Доп алаң сыртына шығып кетті. 21 секунд. Батыр допты қабылдау керек, және Сейфуллиннен доп кетті. Кенжеғұлов, 13 секунд. Исламбек Күлікенов ортаға. Кенжеғұлов, Данияр, қателесуге болмайды. Қазір енді қақпа бос, ой, бірақ гол жоқ. Пас беру керек еді ғой Асланға. Және қадырмен дүгірмен бүгінгі ойын осылай аяқталатын сияқты. Мінекі соңғы 4 секунд. 3-3. Сайран Жамбыл тамаша матч. Сайран қазір енді бірінші орында қалады, бірақ бұл оның соңын өкшелеп келе жатқан Құлтай сарбаздар үшін тамаша нәтиже болды. Өйткені екеуінің ұпайы теңесті. Жамбыл жігіттеріне де зор қошемет, зор құрмет. Барын салды, жігіттер мінез көрсетті, керемет ойын көрсетті. Сайран да өз